Иңізгі игілік балы телеқарушылар, эфирде қарашай шеркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Республикадың орталығында ноғай, қарашай, шеркеш тілдерінде кітаплардың презентациясы озды. Черкес қаласында «Испытание аулым» деп аталған толы метрлі ноғай әйел комедиясы көрсетілді. Мына күнлерде ноғай халықтың белгілі ұлы айтулы летчик-полковник Асан Байысовты ескереміз. Бірлік Россия партиясының майданында Россия Федерацияды яшаушылардың құлықпан әжетсіздеу сораулары тергеділер. Амалама партиядың «Менім іс-селім Бірлік Россияман бірге» деген партия программасының таралтынуының қалбында озған. Оның бас есабы әдемлерге құлыққа орынласу ман ярдамласу болады. Төгірік столда, қыралда, әлгі заманға келісілі түрленісілер бойынша яшаушыларға ярдам әту кеңес беру болды. Амалама бойынша бәрі келісілі ой тоқтасылар алындылар. Озған емада Қарашай Шеркеш Республикасының башысы Рашид Темрезов, республикалық правительствадың вице-премьері Евгений Поляковпан іс елығыз озғарды. Оның барысында айырым ес бізім республикамызда әскершілік операциясында қатнасатан әскершілерді ем олардың әйелдеріні демеу өту сорауларына артығырақ есетілді. Евгений Поляков республиканың штабта әскершілерге қосымша алат еберуді көзілеу тергеу бөлгін башылайды. Ем етлеті анқолықлардың барысыман Рашид Темрезовты таныстырды. Тез арада бар ізетті ең ұшын дейін марафон арқалы елған еклерді еберу құлығы соңында келеге ақында айтты. Өзінің федералық ейінға айтылған сөзінде Россиядың президенті Владимир Путин СВУ-да әскершілердің әйелдеріне икон демеу етпе керегі ақында айтты. Сонымен байланыста Еркін Шахардың агротехнологиялық колледжінде аталықты сақлаушылардың күнінен алдын икон амалама озды. Колледждің оқытушылары ем оқушылары байрам амаламаға Ноғай районынан СВУ-да қызмет қылған әскершілердің ата-аналарын шақырдылар. Оларға икон программасын көрсеттілер, өздерінің етіншілерімен бөлістілер. Республикада біріншілей болып агротехнологиялық колледждің директоры Азамат Матакаев әскершілердің әйелдеріне 10,000 мәнет ақша сауғалады. Бізім халқымыз өзінің бәтір ұлларыман ертеден белгілі. Солардың бірісі ақында айтулы летчик, дипломат, әскерші, ауа күшілердің полковнигі Асан Байысовтың ақында Алимат Матакаева ескереді. 60-70 жылларда көплеген яс балалар Юрий Гагаринның, Герман Титовтың, Николай Рюминның әткен егітліклерімен дәуренеп, сол адамерге самаға мұрат әткенлер, ама олардың тек бірлері сол қиын елді сайламаға үлгіргенлер. 1973 жылда икон халқауында туып өскен Асан Байысов Карачаевстегі интернатты тек беслерге бітіріп, Харьковтың авиациялық институтына түседі. А 11 жыл кеткеннен соң экзаменерді етімісілі беріп, Грицевет сатлы Харьковтың юғары аскер авиациялық училищесінің курсанты болады. Кішкелей ол бек сүйетен еді. Мұны бейікке мінмеге, терекке мінме, үйдің басына мінме. Көтірі көкө қарап тұратан еді. Со заманда айтатан еді, көгоршын алатан еді. Көгоршынер көкөшіса, осы үйіне тәрі мен нетіп шақпан деп. Со заманда семьямызды атаманым шарабат толып еткен. О, шыбыннар тұбек сүйетен еді. Неге барса, шыбыннар қайтып шыса, сүйтіп сүйіне тәрі еді. Мен армиядан кейін ел оқытылған еді. Сен стратег отта. Мен оны ұзғарып, Невискеден әкетіп. Невискеден өзіге әтті. Кетіп Харьковский высший авиационный институтқа түсті. Институтта бір ел оқып, нау гражданский институт авиационный. Нау сол летчик осы келіп, айтаманда кішкей заманда күшетен еді. Сонан нау келді. Ақам ақтам сау, анам, мен военнеге өш көмен деді. Со, военный висший, Харьковский военный училище түсті. Соны, ол көтерерді де, қызыл дипломын құтылған. Аван қадейімсақ, таңа демеді, бізді қасына жиып,
Былайда қоңыратаны бардып бар еді. Соны машина келіп түсіретен еді. Міне оқысаңыз, әу білімлі болсаңыз, міне деп сізді машина келіп түсірек дейтен еді. Мама, мен сәл самолетпен кейірмен деп сөйтті. Сонан созатын о Тираспольда қызметін қылатанды. Әвамды сонда әкетіп квартирінде. Мама, мен о заманда соталық телефонларда жоқ. Мама, мен міне бұғын 12 сәтлерді келіппен, и оннан алдында звәндетті квартирге телефонға. Мен сөлі келіппен, икон қардашым ұлы Альбертте бірге барған еді, кішкей бала болып барған. Мен саға айтқан борышымды толтырақпам, терезеден балконнан қарарсын деп. Сон айтқан ертіп, самолеттің дауазын естігенде авам балконға шығып, самолет пансонерге келіп айланып, көрсетіп кеткен, нетіп, самолеттің несімен қанатларын қағып. Көтіріп бек қайыр деді ұмтылысылы, неді оқуға ұмтылысылы болып, көтіріп затты білмеге сүйетан бала еді. Интернатты оқытан оқып құтылғаннан соң, 10-шы кластан соң ауыма тетрадын берді. Су тетрад орысша айтайын, расскажи мне обо мне деп жазылған. И жолдасларын көтерісінің өзінің ақынан, Асанның ақынан несі, мнениесі жазылған сонда. И көтерісті соны любопытный деп жазадылар. Сонда мне заманлар кеткенде ойланамын, любопытство ойок, любознательность бунды. Оқуын етімісі бітіріп, ол қызметін қылуды ады саның әскершілік округында бардырады. Сөйтіп, 1986 елға дейін лейтенанттан алып майорға дейін кетеді. Ең басты звенодың командирі, соң эскадрилядың басшысының орынбасары болады. Асан Байысов оқуға ауасы білімге ұмтылысылы, қолына алған істі қанығысылы толтырмаш алысқан адем болған дейділерінің туғанлары. Сөйтіп, 1986 елда ол Совет әскерінің академиясына, сөйлігі заманда әскер дипломатлық академиясына оқуын түсіп, оны да 3 жылдан етімісілі бітіреді. Москвада тұрған заманда да, Нетте тұрған заманда да, со үйкен ер жүзінде басқа қараларға да барып, үйкен сыйыман несімен айтылып, дүния сыйыда етіліп наға тұрғанда да, өзінің кішкейін оғай халқын о бір күнде де мұтқа жоқ. Ауылын әр заманда да келіп, халқа хайыр етіп, тілекпен түскен адамге де пайдасын тидіріп, сөйтіп икон хайыр етіп тұрған бізге мұтылмастай затлар еткен халқы. Белгілемеге боля ғана да ол бек турашыл адем еді. Турашыл адем көтіратты турасын айтып, ярдам керек адамге ярдам етіп, бір қиыншық зат болған затты көріп, көтіратты да орнастырып, көп адем есінде еткен игілігі, көп адемге бір адем маға де ол яман зат еткен жоқ игілік болмаса. 1989 жылда Мұсадың ұлы Асан Байысов генералы штабтың офицері подполковниктің атына тиесілі болады, а 1991-94 қиынлы елларда оны тыс қыралы Югославияға, командировкаға әскер аташы кевінде ереділер. Босниядағы бірінші әскер соғысларда бізім ердесіміз Асан Байысов Россияның сауытлы күшлерін тешкеретіған адамдардың бірісі болады. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Асан Байысов ақында икон көрсетуімізді бізім кешкі эфирімізде қарама боласыз. Наурыз айының бірінде атақлы ноғай жазушысы Әлім Қарашашеркеш ілімі тергеу институтының әвелгі басшысы апастың ұлы Фазил Абдулжалилов 110 жасына толаяқ еді. Өкінішке ұлы аталық қауғадың ветераны Саулай Совет Союзына өзінің асарларымен белгілі болған шайыр ем жазушы бек ерте дүниядан тайған. Ама озған өмірдің 60-70 еларында әдебиетті бірінші адымларын етіп келген әдемлерге, ноғай шайырлерге ем жазушыларға ол насихатшы болған, өзінің елі сөзлерімен язба дәурендірген.
Умар Алиев атлы Карашай Шеркеш Өкмет университетінде Фазил Абдулжалиловтың мерекесіне бағысланған икон амалама озды. Онда әлімлер, әдебиет тергеушілер, Ноғай Өкмет драма театрының артистлері қатынастылар. Филология ілмілерінің кандидаты Шайдат Курмангулова Фазил Абдулжалиловтың яшауы ем өнершілік жолына бағысланған екі топлам кітаптың авторы елғанлардың алдында сөйледі. Көп мәнелі затлар ақында айтты. Ярық, ярасықлы, күшлі әдем Фазил Абдулжалилов өнершілік ақында былай язған. Язушының яшауы сау өмірі бойы ізлеу болады. Сол ізлеу тоқтаса, язушының өнері де сөнеді. Апастың ұлы Фазил дүниядан тайғанылы да көп йыллар өтті. Ама ол біздің халықтың есінде дайымды яшайды. Учебниклер, христоматиялар, түзіп, кітаплар язба, школалар, кітаплар язбаға, бәрі затқа да ол қарсады. Сол елларда келеді Ноғай әдебиятына язушылар, ол Сөйін Қапаев, Құрып Тұрсын Оразбаев, Сөйін Жумаев, Баубек Карасов, Тайват Керейтова. Олар Заляндин, Салихжан Заляндин ойда қауғадан яралы болып келеді. Соларды тағы да Фазил апаш түгіріне жейіп, оларға сұлыбымын бөлісіп, язу сұлыбымын бөлісіп, оларды да әдебиет санына кіргістіп тәрбиелейді. 1959 жылдан алып 1961 жылға шығып, Горький атлы әдебиет институтында оқиды, ем высший курсы дегенде, ем соны босайды. Онда ол танысады Виктор Астафьевпен, олар бек елдас болған. Ем Виктор Астафьев оның кітапларын, мына Ару Нышан, Насби ерде ятпайды зат дегенде Виктор Астафьев көшіреді орыс тіліне. Ем мына оның елдасы болған еді, көп ол бектар қатынасқан, ем қатынасқан дегенім қалем елдасылары Қайсын Күлиев, Алим Кешоков, Гертуев, орыс язушылар оны көшіретін Ставропольский, Кабаченко болсын, Валентина Туренская болсын. Ну, оның несі географиясы, елдасыларының географиясы бек үйкен. Бейкот Петрозаводскийден Карелияда оның елдасы бар еді Борисков деп, онымен бірге пьесада жазған. Орысская песня деген пьеса шыққан. Республикадың орталығында Ноғай, Қарашай, Ем Шеркеш тілдерінде кітаплардың презентациясы озды. Рабиат Кокова хабарлайды. Саулаяра балаларға қаратылған үш кітаптың тиражы 3300 болады. Ана тілді ақыл сөз, алтын кітап, пем цукураж деген кітаплар Қарашай Шеркеш Республикадың мүлетісілері баспа көлемлік білдіру амалар министерствасының ұйғынлауыман дүния көргенілер. Айтпаға ентіклар Россия Федерациядың мүлет ісілер агентствадың халқылардың этнокультураларын өрлендіру, мүлетлер арай қасыларды бір күту деген программадың демеуімен баспаланған. Үш елдің бойында республикамыздың баспа министерствасының қолласуыман халқыларымыздың туған тілілерін сақлауға икон ес беріліп келеді. Мүлет тілілерінде кітаплар баспаланады, оларды балабауларға, оқу отанларға таралту, келекте өз бай емісін берегіне икон сенімлік бар деді амалламада аша келіп, Қарашай Шеркеш республикадың баспа министрі Альберт Кумуков. Хочу отметить, что и в этом году мы продолжим работу по выпуску книг, и на очереди абазинская книга для абазинских детей. И я уверен, много еще интересного совместно с нашими коллегами, представителями научно-исследовательского института, преподавателями, учителями, представителями книжного издательства мы выпустим. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить каждого, кто принимал участие в выпуске, в создании этих книг. И хочу пожелать вам творческих удач, вдохновения, чтобы мы все вместе поработали во благо народов Карачаево-Черкесии. Амалламада ямағатшылық қозғалысылардың вакілері, ентіқларды түзушілер, Қарашай Шеркеш Республикадың әлбі тергеу институтының құлықшылары, кітапханалардың етекшілері, орта мектептің оқытушылары қатынастылар.
Я считаю, что рождение книг – это подобно рождению детей. И сегодня вот три книги, которые вот вы видите представлены на этой выставке. Это карачаевская книга «Анатель Дахлсуз». Это ногайская книга «Алтын Китап». И это черкесская книга «Цикураж». Все эти книги разработаны по стандарту, принятому стандарту. И они так разработаны, что ребенку было доступно, интересно, красочно, но так, чтобы это запоминалось. И думаем, что для развития языка и литературы народов Карачаева-Черкесии эти книги послужат очень хорошим подспорьем. И я думаю, что такие проекты нужно вести и дальше. Также мы даже в книжном издательстве собираемся вести несколько программ, которые будут поддерживать детскую литературу именно республики. Ногай тілді алтын кітапты түзушілер, филология әлімілерінің докторы, әлімі тәргеулер институтының Қарашы-Черкеш республика халқыларының адабиат бөлігінің етекшісі Насыпхан Суюнова, филология әлімілерінің кандидаты, әлімі тәргеу институтының алдышы әлімі құнықшысы Софият Кукаева, Маметеке адабиат журналдың редакторы Асан Найманов, әрет коллегиядың ағзалары Мадина Мижева, Эмасет Киреева. Бүгін байрам. Ногай тілінде шыққан кітаптың байрамы. Ана тілінде баспадан кітап шығау, халқтың яшауында ярқын естелікті өзгеріс. Сіздің қолыңызға түсіп тұрған алтын кітап халқымыздың алтын қазынасы, асыл сөз байлығының жиынтығы. Оның іштелігі бай, қызықлы. Олар анадың яңы туған баласына жүрегін ашып ерлаған ерлары. Сәбиліктің ярық дүниесін қуанышқа толтырған бала ойынлары. Соңғы жылдарда біздің республикамызда бек көп манелі, бек ару кітаптар шығып барадылар, Аллаға шүкір. Солардың бірісі алтын кітап деп білемін. Оның манесі биік, он кітапты қолданма бөлекшілер, ата-аналар, мектепте оқытушылар, бала бауында тәрбиелеушілер, о баладың туғанынан алып мектепке барып оқып басылғанына дейін қаралған сол кітап. Кітаптың манесі тағы бір жер айтқым келеді, бек икон. Неге десе, онда солай халқымыздың байлығы, біздің фольклор, халқы ауызлама яратушылығы, айтулар, тақпақлар, ертегілер, бек опар ұзатылар бар кітаптың ішінде. Оның аты да өзінің ақынан айтады, алтын кітап. Үшінімен де алтын кітап деп айтпа боламыз біз оныға. Неге десе, біздің солай қазынамызды, біздің солай қарзынамызды халқымыздың сол кітаптың ішінде таппа боламыз. Проект ақында айтқанда, ол өсіп келе атырған арқада туған тілге халқтың тарихына, әлігісіне, халқ ауызлама яратушылығына икон есеттіреді. Кітапларды дайымда қолану, балалардың тіл байлығын кеңейтуге икон демек. Рабиат Кокова, Алек Малхожев, соңғы хабарлар. Мына күндерде Черкес қаласында «Испытание ауылым» деп аталған толы кинофильмді бірінші кері қараушыларға көрсеттілер. Бұл «Айел мен қарама» деп аталған комедия, ем оны бізім ноғай ясылар салғанлар, ноғай ауылында соққанлар, ноғай артистер қатынасқанлар. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Киносеанс басланаяқтан көптен алдын, Черкесте зейінлі балалар үшін яңы ашылған «Спутник» деп аталған орталықтың залына халқ толып иылды. «Испытание ауылым» деп аталған екінші толы метрлік әйел комедиясы республикадың яшаушыларының күшімен салынған. Онда көтерілетін мәселелер тек бізім юртқа тол, залдай мүлет регионлардың алдында ашық тұрадылар. Поднимать их нужно именно с помощью искусства, с помощью волшебной. Бұл мәселелерді саниаттың күшімен, кинодың күшімен біз ашқыламаға керекпіз. Ем сосы проектілер қараушыларды қызықсындырғаны бізді бек сүйіндіреді. Толы зал, қараушылардың қызықсынулары, федералық дәрежеде мынадай затларға икон ес берулері бізді дәурендіреді. Бұл фильм федералық гранттың ақшасына салынған. Ем ол бізді бәрімізді көп затқа үйретті. Фильмді әзірлеген уақытта біз көп яс адамдарды түрлі кесіптерге үйреттік. Ол затты бізге алдыға барма яң күш береді. Сөлігі уақытта Қарашай-Шеркеш Республикасы тек киноды көрсеткендей туу, кинофильмлерді әзірлейтін майданға айланды. Саулай өнершілік коллектив, режиссердан бастап техник құлықшыларына дейін біздің республикадың яшаушылары. Фильмнің продюсері Эльдар Алиевтің айтуына көре, бұл іс кинематографияда ұлы сұлып алуға амал берді. Бірінші кастингілер, соң 35 күн мен кеше етілген сьомкалар,
ем соңында фильмді көрсетуге әзірлеу уақыты сосындай игі тамамға келгені бізде өктемлік тудырады, деді Эльдар Алиев. Изначально фильм начинался как родной язык. Бұл ой бізге көптен келген еді. Ең басты ол туған тілге үйренудің мәселесі. Ама соңында ол соға келіп, әйел комедиясы болды. Біз өзіміздің қолымызда туған тілдің мәселесін де көтердік, аталар мен балалардың айқасуларын да көрсеттік. Фильмнің бас герои, оны 13 жасында Амир Кумратов ойнайды, язда Меску қаласынан Қызыл Тоғай ауылына атасымен абайына келеді. Бұл рөл оға еңіл болмады, ама тамамына ол бек разы. Он завел себе там друзей. Мен ойнаған яз ауылға келіп, өзіне яңы достар табады. Ат үстінде үрмеу үйренеді. Оны атайы үйретеді. Бір кере мен сценарий бойынша аттан иығылмаға керек едім. Аяғым айылға қауып, ат астына иығылай аз қалдым. Ама аяғымды суырып алма үлгірдім, ем тиісісінше иығылдым. Мілет әдетлерін, ем маданиятын сақлау, туған тілді білу, яс иконлерді сыйлау, испытание ауылым деген фильмде сосы затлар ашып көрсетілгендер. Яс бала көп затты аңлайды, көп затларға үйренеді. Фильмді ясағанлар яңы проект үстінде құлық етпе йол алғанлар. Фарида Сидахметова, Артур Мұқцы, Алек Малхожов, соңғы хабарлар. Яңларда Әділхалқ ауылында Айланай өкімет фольклор этнографиялық ансамблінің концерті болды. Оның бас солисті Дағыстан Республикадың халық артисті Фатима Нұрлыбаева. Біз концерттен соң Фатима Манкеніңістік. Фатима, мен бек икон ауаслық пан, тынысымды ала алмай қарадым сіздің программаңызды. Мен білем түнеуінділерді сенді тереклді. Өзің мерекелі концертің болды. Сонымен сені ақиректен құтлаймыз. Бек сүйеміз сенің дауазыңды, сүйеміз сенің өнершілігіңді. Міне бүгінгі күнді қайдай сезімлермен, қайдай ойлармен келдіңіз бізім Қарашай Шеркеш Республикадында орналасқан Ноғай районына. Мен ансамбль Айланайдан, Айланайда ішлеп келедірім 1999 жылдан алып. Барғамын Шерик Крупқа да, сізге де келгемін ансамбльман гастролиман жүрген заманда, шу орамға кірген заманда мен есіме алдым. Әділ халықты таныдым. Есім алып, балаларға да айттым, міне шұнда біз келгенбіз бір 30 жылдың арияғында деп. Міне бүгін де келіп тұрмын, бек сүйіндім келгенімге, тек үйде мен ойлап тұрдым, міне әлменде өзімнің де сольный концертларым болып жатыр. Неге десең, міне шушы кетіп батырған жылым менің юбилейінде жылым. Со көрі мен ойлаған әм Мұратқа да айтқан едім. Мұрат, біз әлінің добариатырмыз, Аллах бұйыртса глава администрации деп көрсем, Валерий Сепералиевич деп көрсем, олармен сөйлеймін, өз сольный концертларыммен келінбеге сүйемін. Ярай тағын болса, бажарыла тағын болса, бола тағын болса, майыларға деп. Аллах бұйыртса, Аллах соғынды бізге берсе. Алла бұйыртса, біз бек сағынамыз, күтеміз сенің концертлеріңді, сенің дауазыңды естіпе. Мұны соңғы иыларда қайдайды яңы ерлар яздырдың ма, өнершіңгітті бір яңылықлар болды ма? Яздырдым. Бізге яңы ерсіз ярамайды үрмегі. Халқа біз көрсетперіміз. Не зат язы ятырмыз, не зат еті ятырмыз деп. Неге десің, яңы ерларының біз халқа көрсетеміз. Өзіміздің ұлығымызды. Ескі ерларымызды ұмытпаймыз. Ескі ерлардың арасында көп сыпайы ерларымызда барша, оларды ұмытпаға ярамайды. Кеткен бізім, ятқан ерек болсын, Омар Давленовичтің бек сыпайы ерлары қалдыша. О ерларды Аллаға шүкір көрсетіп бәріне деп білдіріп, оны ұмытпайық деп көрсетеміз. Сау бол, Фатима, сау өнершілігінде тағы да көп-көп елдер, көп етімістер, көп барғылар, сауғалар. Сені сүйетан, тыңлама сүйетан, қарама сүйетан, қараушыларың көп болсын. Ноғайлар қайырды, яшайтан ерді де сені сүйеділер, сені күтіп тұрадылар, сақлап тұрадылар. Соның үшін әрдайымда сенің өнершілігіңмен халқ қуансын. Сау бол. Бізді яңында яшаймыз, қобан оғайларды да біз мұтпаймыз.
Согуре, сюем сизмен катамага, сизге келмеге, сизде де конакта болмага, сизде бизге келингс, биз дайым де сизге коршалып, көтөрүп, түргүдө салып, конага тарымыз, иншаллах. Сау бол. Бал караушылар сонун билдирүү бөлүгү өзүнүн кулугун бүтүрдү. Алдыда күн эле акында кыска билдирүү. Мен сиз менен амандашамын. Жакшылыктан калыңыз. Узайның алтысында Карашай Черкеш Республикада болотлы күн арасында ямғыр, Черкес қаласында кеше ауа 4 градус, күндіз 2-ге дейін. Ноғай районда болотлы ямғыр, кеше ауа 4 градус, күндіз 3-ке дейін елі.